Ал финал дәл алдарыңызда тұрған күміс қаламға және 1 миллион қаржылай сыйлыққа дуэль болады. Бұл дуэльде Түркістан облысы Мұхағали Кенжетайұлы, Қызылорда облысы Ақжол Түменбай. Сәттілік, тоқтағанша шабыңыздар. Біздің ауыл сағасы Саражолдың. Біздің ауыл жағасы Қаракөлдің. Сол ауылдан данышпан дала көрдім. Сол ауылға мәңгілік бала болдым. Бала болдым басымнан ауды бесін, жазған солай жазымыш мәңгі кесім. Әжем мені әлпештеп күн шуақта ауыл жайлы айтатын әңгімесін. Пәлен деген бай болған, жылқайдаған, батыр болған рухтанса бұл тойнаған, ермай деп шалында еске алатын, елімай даңылдап шырқайданам. Түген деген бір қожа молда деді, бол дейманы сақалсыз болды деп. Қазан ортақ, қайғы ортақ осы жерде, моп-момақан бір ауыл болған еді. Жоқшылықта көп еді тілек арман, еңку жер шалып кіре барған, үй арасы үй түгіл шарбағы жоқ көршілерді құдайдан тілеп алғам. Адамдарға ар ұят сот болатын, кемпір шалдың баласы көп болатын. Арулардың бұрымы тоқ болатын, балаларда жетімдік жоқ болатын. Жетім бала жыласа тас қаратын, жесір жардың жанары жастанатын. Көшесі жоқ демесең осы ауылды көшелі бір кісілер басқаратын. Қырық рулел, қаймана қатар қонған, әжемеде ең соңғы сапар болған. Сенің әжең қазақтың қызы шығар, менің әжем қазандық татар болған. Көкейімде жоқ кезде қау балаң, құлдыраңдап құлындай шау баман. Әжем айтқан ауылды іздеп барып, әжем жатқан ауылды тауып алам. Біздің дауыл сәбидің бесігіндей, ешкім елден кетпейді есігірмей, берекемді бұзар деп байлық жимай, қанға персіз күн кешкен есігілмей. Тыныштық тұрағындай біздің көше, тынышын сол көшенің бұздым неше, қамшы тиген құлындай қызыну шек сандалған серілікті қыз білмесе, әрбір үй сол тыныштық күзетшісі, әкем басшы, күзеттің біз ептісі, шайпау жеңгем әлемдік әлектемес келеді масаң байын түзеткісі. Елде бірлік жоқ десең, бекер бұның. Ұрының да жұрт болып өтер құнын, елден кеткен кезімде еске түсті әкеден жалғыз тұяқ екендігім. Даудың өзін бірлесе жүгендеген, бауырсыз өскен жоқпын бұл елдемен. Қырық рудан тұрса да шежіресін құда болар сәтіндақ түгендеген. Біздің елдің ең ессіз ақымағы, қазан асса қауымды шақырады, жұрт жоғалтып жүрген жан тыныштығы, елде қамсыз қой қарап жатыр әні. Жаратушым, ақың бар ма ақында? Жер мен көкке сыйдырмайсың себебі. Уағыз біткен о дүниелік қақында, бірақ менің өмір сүргім келеді. Өмір сүргім жоқ кейде, сұлулыққа, махаббатқа басырып, аспан байғұс тәңір жасын төкпей ме адамдардың жылағанын жасырып. Өзін қинап, күліп жүрген кескін көп, мен өтірік күле беріп арландым. Жазымыштан озып кеткен ешкім жоқ, сен де, мен де әпендісі жалғанның. Құлап тұрып, жылап күліп жүр бәрі, бақ пен сордың екі арасын жол қылып. Біз Құдайдың құлақ кесті құлдары, жазғанынан жаңылу да сорлылық. Адамдардың ақтығына сендім де, туғанымдай көре бердім барлығын. Қоштасуға себеп іздеп келдің бе? Қош бол менің жазылмаған тағдырым. Мен ақтықты аңсап ұштым ұядан, сен дайынсың ағыл тегіл жылауға, сыйынбаған
Құдайымнан ұялам, бұйыр маған бақытымды сұрауға. Мен неге мұңменен дос болам, дейді де жылайды жанарым. Жүрегім шер тұнған, тостаған, жинаған көз жасын даланың. Бәрі бар жанымда достарым. Баспана, жар, бала, нәр тамақ, қуанған жүзіммен басқаның барамын қайғысын арқалап. Бетінде бақытты картаның, астында күн құшқан көк тудың, қашанға азабын тартамын өзімнің, басымда жоқ мұңның. Әкем кеп сипайды басымнан, жылайды жүрегім кемсеңдеп, баламның мойныма асылған пешене жазуын көрсем деп, сыртында кешемін күйді алуан, үйімнің ішінде шуақ нұр телміріп көк теледидардан жетімек бір бала жылап тұр. Санаулы көздерден байқалар, мейірім барлығын жеңсе екен, тек сонда жүрегім жай табар, тыныштық болса екен. Мағана жұлдыз айтқан жұлдызай қыз туып берді. Құдай берді. Жұлдыз деп қоя алмадым қызыма. Күн сәулесі төгіліп келбетіңе, құрсағында анаңның тербетілі. Толғағы жоқ әкеңді толғандырып, қызым менің, қош келдің жер бетіне. Қызым менің, қош келдің жанұяма, көп кішкентай періште сәби ана. Аманатқа анаңды алып едім, Құдай сені сыйлады хадияға. Шын бақытты адам жоқ шіркін менен, қуаныштың көз жасы іркілмеген, жүрегіңнің соғысын көріп тұрмын, жоп жұмсақ еңбегіңнен бүлкілдеген. Баяғыдан бір тоға күйге шалмай, өмір өзі тосын сый кейде сондай, пенделердің тілінде шүлдірлеймін, періштенің тілінде сөйлес алмай. Әлди айтып берейін, әп әдемі, жұбат алмас жаһанның жет әуені. Қуанғаннан арқама қанат бітіп, төбем көкке жетпей тұр, екі ақ елі. Тойлайын десем де, ой көп менде, қол жетеді қол созсаң, ой жеткенге қылығыңды көрейін. Қыз болғанда бұрымыңды көрейін, бой жеткенде. Қызы барды Құдай да мақұлдайды, қызы барлар жұмаққа жақындайды. Қыз әкенің қырдағы қызғалдағы, бұл махаббат еш жерде сатылмайды. Жұртқа жаға болам деп жалпыға жем, жар ғұмырым боп кетті жалпыға жем. Қыздан рахат көресің дейтін еді, ұлдан рахат көрмеген марқұм әжем. Өмір қатты қуантар бізді кейде, бұлқынады бесікте ізгі бейне. Жаңа туған айдай боп маусымдағы, қызым менің, қош келдің біздің үйге. Мен Ақжолдікі тұңғышы қыз ғой, мен тұңғыш ұл. Саған кім айтты тұңғышы қыз деп? Құлыным қашанғы бұл, ойқастай берер дейсің асау ғұмыр. Қиялыңның оянар ақиқаты, тұяғыңның екпіні жасар дүбір. Қимылымды қайталар қағылезім, жасағандай боласың бәрін өзің. Сыйменен әдіптелген тағдырыңның төресі де өзіңсің, жауы дөзің. Әкем маған үйреткен ардасыл деп, сол қасиет сендегі қанға сіңбек. Кейісіме көзіңше өкінемін, сен қайталап өкініп қалмасын деп. Шалыс бассам шалалық емес ұлым, арманыңа апарар келесі күн. Мен әкемді тыңдаймын, іс бастасаң керек, сен де әкеңмен кеңесуің. Шындықты сүй, семсердің жүзінде өлер, ардың жолы қашанда түзу келер. Мен әкемнің соңынан жүріп келем, адаспайсың, сен менің ізімнен ер. Тұңғыш, ол ғой. Кемпір шалдың баласы. Тарлық етпес тоқал там, кең көңілге. Құдай мені қолдаған
жөргегімде. Кем кетігін толтырып өмірімнің, кемпір шалдың баласы келді өмірге. Ақылымнан ынтықпын күн иеме, әлімсақтан құлдықпын бір иеме, ұлым деуге әкемнен ұяламын, інім келді іңгәләп дүниеге. Сүйіншісін беріңдер сұрағанға, бала деген бақыт қой тірі адамға, жылаған ұқсайды сараң байға, ұйықтаған ұқсайды ол адамға. Жаңа туды жер көкті жастанып ай, бақыт деген қонады басқа құлай, патша құсап керіліп есінейді патшағардың рухының асқағын ай. Тіпәй, тіпәй, тіл көзім тасқа тегір, басқа сезім, басқа сөз, басқа күй бұл. Өз қанына тартсын деп қанға малып, қауырсын мен жазамын аспани жыр. Мен ғанама жер көкке симай жүрген, кемпір жалға баласын қимай жүрген. Ол таптым деп қатыным қалжа жейді, сол қалжаның асығын жинаймын мен. Інің болғасын айтпадың ғой тұңғыш деп. Менің де арқа тірек ағам болған, арғы өмірге аттанған адал қолдан, 5 күндегі тірлігі 3 күндік сапармен тәмамдалған, көргені тек күдіктер күбірлескен, әке-ана мейірімі күнімдескен, Әзірейілмен кеткен ол әзесімі әулет шежіресіне делінбестен, естелік ақ болса да жиі кештің, жоқ мен үшін ол жаннан биік ешкім, бәтеңкесіне жармасар ағам болмай, кілең жаңа киімдер киіп өстім, жұмсақтық танытпады маған мектеп, топқа түссем көзімді алам көктеп, жұдырығым түюлі қайтатынмын ақымдалып беретін, ағам жоқ деп, сен ана құрсағынан даратудың, туа сала сынғанай қанатыңның әкемнің портретін сәл жасартып мен сенің суретіңді салатынмын, атқа салып келгенше тоқым дәлім, жетектеп ақ мәреге жақындадым, асауды үйрететін ағам болмай қасқайып ат алдына отырмадым, тұрса да талайлардан күшім асып, көрмепті жұдырығым ұшырасып, мен ылғи жолдан кері қайтарады аға деген атаудың мысы басып, кім көрінген ерімнің шаңын қағып, тұлпарымда кеттаға жауырланып, елге барып егіліп қайтсам бекен, шарана төбешікке шағымданып. Рахмет. Бүгін барлығыңыз куә болдыңыздар. Егер поэзия деген биік болса, сол биікке шықтық. Поэзия деген терең болса, сол тереңге сүңгідік. Бүгін әке де айтылды, ана да жырланды, кемпір шалдың да біздің де бала-шағамыз қалған жоқ деп есептейміз. Осындай өлеңдер тыңдаған сіздерде де арман жоқ, құрметті ағайын. Енді қос мықтыны көріп тұрсыздар, бірақ күміс қаламның иесін біз сәлден кейін хабарлайын деп тұрмыз. Қазылар алқасы, сіздер ақылдасып қайтыңыздар. Сіздерге үлкен рахмет. Ақындар, қол алысып құшақтасып қойыңыздар. Нағыз мықтылар, қандай